Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Шымкентте кәріз құдығынан әйел адамның мәйіті табылды. Марқұмның денесі ол жерде бір жылдан аса уақыт жатқан. Қазіргі уақытта мәйіттің жеке басын анықтауға және қылмысты ашуға бағытталған барлық қажетті жедел шаралар жүргізілуде. Щучинскіде полиция қызметкерлері жол апатынан қаза болды. Жергілікті полиция бөлімінің қызметтік автокөлігін соққан кім? Күдіктіге қатысты қамауда ұстау процессуалдық мәжбүрлеу шарасы тағайындалды. Тергеу жүргізілуде. Алматы облысында 17 басшылық ұрлап, оны базарға өткізіп жіберген 37 жасар барымташы қолға түсті. Ауыл жұртшылығын зар илеткен күдіктіге қатысты қандай жаза қолданылады? Алатау ауданына қарасты Самғау ықшам ауданында жол мәселесі бітпейтін жорға айналды. Кәріз жүйесі мен су құбырларын орнатамыз деген мердігерлік компания жолды түгелдей қопарып тастаған. Жолсыз, сусыз қалған жұртшылықтың мәселесі қашан шешіледі? Бұған жауаптылар не дейді? Шымкентте кәріз құдығынан әйел адамның мәйіті табылды. Марқұмның денесін әлдекімдер көрпеге орап, теріскей шағын ауданындағы көп қабатты үйдің артындағы құдықтардың біріне жасырып кеткен. Мәйіттің сол жерде жатқанына бір жылдан асқандықтан оны тану мүмкін болмаған. Қазір полицейлер мәйітті сараптамаға жіберіп, жеке басын анықтауға кірісті. Сот медициналық сараптаманың қорытындысына сәйкес, әйел азаматшаның өлімі сараптамасына дейін бір жылдан астам уақыттан бұрын орын алған. Мәйіттің сүйек қаңғаларын жарақаттары анықталмады. Қазіргі уақытта мәйіттің жеке басын анықтауға және қылмысты ашуға бағытталған барлық қажетті жедел шаралар жүргізілуде. Алдын ала болжам бойынша марқұмның жасы 30-да деп шамаланып отыр. Бойы 155-160 сантиметр болған. Тек үстінде жеңіл киімдер болыпты. Мүрде табылған теріскей шағын ауданындағы көп қабатты үйлерде жалға берілетін пәтерлер көп. Сондықтан тәртіп сақшылары төңіректегі әрбір үйді жеке-жеке қарап, соңғы жылдарда іс-түссіз жоғалып кеткендер туралы ақпарат іздестіріп жатыр. Щучинскіде полиция қызметкерлері жол апатынан қаза болды. Ақмола облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, 15 қазанда Щучинск қаласының Абылайхан көшесімен жүйткіп келе жатқан Lexus автокөлігінің жүргізушісі Сейфуллин көшесін қиып өткенде жергілікті полиция бөлімінің қызметтік автокөлігімен соқтығысады. Апат салдарынан екі учаскелік полиция инспекторы оқиға орнында жан тапсырған. Ал жол апатына кінәлі жүргізуші болса, бұған дейін көлік құралын басқару құқығынан айырылған Щучинск қаласы 25 жастағы тұрғыны болып шықты. Күдіктінің жеке тұлғасы анықталды. Ол бұрын Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 200-ші және 346-шы баптары бойынша бірнеше рет сотталған. 2022 жылға дейін көлік құралын басқару құқығынан айырылған. Щучинск қаласының 25 жастағы тұрғыны болып шықты. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 345-ші бабының 4-ші бөлігі жол қозғалысы ережелерін бұзу бойынша сотқа дейінгі іс қозғалды. Күдіктіге қатысты қамауда ұстау процессуалдық мәжбүрлеу шарасы тағайындалды. Тергеу жүргізілуде. Алматы облысында 17 бас жылқы ұрлап базарға өткізіп жіберген 37 жасар барымташы полицияның қолына түсті. Ауыл жұртшылығын зар илеткен күдікті Жамбыл ауданындағы Қарақастек ауылының тұрғыны болып шықты. Баспасөз қызметінің хабарлауынша ұсталған қылмысын толық мойындады. Келтірілген шығын көлемі 12 миллион теңгеден асады. Малдың қолды болғаны туралы арыз 9 қазанда Жамбыл аудандық полиция бөліміне Кеңсай ауылының тұрғынынан түскен еді. Содан бастап Жамбыл ауданының полиция бөлімшелері күн түн демей іздеу шараларына қатысып, екі күнде мен 16 бас жылқымды қайтарып бергені шексіз алғысымды айтамын. Мал ұрлау дерегі бойынша қылмыстық іс тіркеліп, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалған. Қазіргі оның басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатыстығы тексеріліп жатыр. Ұрланған жылқылардың бір бөлігі Жамбыл облысында Тараз қаласындағы мал базарынан табылған, қалған бөлігі Түркістан облысында табылды. Жедел іздестіру шаралары барысында Жамбыл ауданының Қаракестек ауылында тұратын Қытай Халық Республикасының 37 жастағы тумасын таудағы жайылымнан анықтап ұстады.
Алатау ауданына қарасты Самғау ықшам ауданында жол мәселесі бітпейтін жырғайналды. Кәріз және су құбырларын жүргізгеннен кейін мердігерлер әжептеуір асфальт жолды топырақ жолға айналдырып кеткен. Енді оны кім қалпына келтіреді? Жергілікті тұрғындар орнатылған жүйелерді неге пайдалана алмай отыр? Аудан әкімдігі не дейді? Мәселенің мән-жайын әріптесім Сымбат Ноғай анықтап келді. Осыдан 2 жыл бұрын мына Ақсұңқар көшесінде мінсіз жағдайдағы асфальт болған. Кәріз жүйесі мен су құбырларын орнатамыз деген мердігерлік компания жолды түгелдей қопарып тастаған. Енді міне тұрғындар не сусыз, не жолсыз қалып отыр. Жергілікті тұрғындар жаз бойы шаң жұтып, көктемгеле батпақ кешіп шаршаған. Құбырлар тартылғанмен жұрт әлі күнге олардың игілігін көре алмай отыр. Олазай бұл елді мекеннің тұрғындары ауызсуды жеке меншік ұйымнан алады екен. Мәселен айтып бармаған жеріміз қалмады дейді олар. В основном нету асфальта. Ең негізгісі көшемізде асфальт жоқ. Қазір күн суық болғандықтан есік тереземізді жауып отырмыз. Бұрындары кешқұрым көшеге шығып серуендейтінбіз. Ал жазда шаңнан көз ашу мүмкін емес болды. Үйіміздің іші шаң тозаң басып алған. Ертең жаңбыр жауса не болатынын елестетіп көріңізші. Ықшам ауданда 12 көше болса, бүгінде оның төртеуіне асфальт төселген. Жергілікті әкімдік Ақсұңқар көшесін 10 күннің көлемінде жөндеп беруді уәде етіп отыр. Ал тұрғындар су мен кәрізді үйлеріне кіргізу үшін қаражатты өз қалталарынан шығаруы керек. Әкімнің тапсырмасы бойынша құрылыс жұмыстар жалғассын деген тапсырма келген. Соны басталып, қазіргі таңда осы шағын ауданда 4 көшені асфальттап бітірдік. Ол Көгерай көшесі, Арысты көшесі, Дорожная, Зеленая көшесі. Енді осы Ақсұңқар көшесінде тоқтала кетсек, Ақсұңқар көшесін шамамен бір апта 10 күн шамасында асфальт жабын төсеуді бастаймыз. Құрылыс жұмыстары кешігуінің негізгі себебі елдегі пандемиялық ахуал болып отыр. Күшейтілген карантинге байланысты құрылысшылар 2 ай бойы жұмыстарын жалғастыра алмаған. Осылай деген мердігер компания Ықшам аудандағы барлық жолдарды жыл аяғына дейін қалпына келтіруді жоспарлап отыр. По договору у нас окончание. Келісімшартта құрылыс жұмыстарын аяқтап, жобаны өткізу уақыты 2020 жылдың 31 желтоқсаны деп көрсетілген. Асфальт төсеуді ағымдағы жылдың соңына дейін аяқтаймыз. Жалпы қала бойынша шетсіз қала бағдарламасы аясында 23 ықшамауданда орталықтандырылған ауызсу және кәріз жүйелерін орнату жоспарланған. Онымен қоса 8 шағын ауданның жобалық сметалық құжаттамалары дайындалып жатыр. Сымбат Ноғай, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлы ақын Абай ұлдарымен ескерткішінің ашылу рәсіміне қатысты. Аталған композиция данышпанның 175 жылдық мерейтойына орай ашылды. Ескерткіште Абай ұлдары Ақылбаймен және Тұрағылмен бірге бейнеленген. Композиция идеясы портреттік ұқсастықты ғана көздемейді. Автор ұлдарының әкесіне деген ерекше махаббаты мен шексіз мақтаныш сезімін бейнелеуді мақсат еткен. Мемлекет басшысы жұртшылықты Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойымен құттықтап, әкімді бір тұтас ұлт болып ұлықтау біздің перзенттік парызымыз екенін атап өтті. Президент дамуды тежейтін 5 дұшпаннан арылып, елдік мүдде жолында еңбек етсек қана қоғамдық сананы жаңғыртатынымызды айта келіп, Абай аманатына адал болуымыз керек деді. Ұлы Абай біздің еліміздің мақтанышы ғана емес, әлемдік деңгейдегі кемеңгер. Ол қазақтың жан дүниесінің тұңғиығына бойлаған дара тұлға. Оның өлеңдері мен қара сөздері ұлттық болмысымыздың айнасы. Абай жаңа әдебиетіміздің негізін қалаған ақын ретінде ел тарихында айрықша із қалдырды. Оның еңбектері бір ғасырдан астам уақыт өтсе де өзектілігін жоғалтқан емес. Әлі күнге дейін баршамызға рухани азық болып келеді. Ақынның ғибратты ғұмыры мен мол мұрасы халқымыздың және жаһан жұртының асыл қазынасы. Абайдың өсиеті өскелең ұрпақтың айнымас темір қазығы. Сонымен қатар президент Қарағайлы ықшамауданындағы құрылыс жұмыстарымен танысты. Онда физика-математика пәндерін тереңдетіп оқитын 720 оқушыға арналған Назарбаев зияткерлік мектебінің құрылысы аяқталған. Жанында 120 орындық жатақханасы бар. Сонымен қатар мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 320 орындық балабақша салынған. Жуырда Қарағайлы ықшамауданында 1405 пәтерлік 20 тұрғын үй пайдалануға берілді. Президент Қарағайлы ықшамауданындағы бірегей спорт кешенін аралап көріп,
Мұндай нысан Қазақстанның әр қаласында салынуы қажет екенін атап өтті. Содан соң мәдени спорт кешеніндегі көрмені тамашалады. Мемлекет басшысына Абайдың сирек кездесетін кітаптары, Абай әлемі сериясы бойынша жарық көрген кітаптармен филология ғылымдарының докторы профессор абайтанушы Мекемдас Мырзахметұлының хәкімнің шығармашылығына арналған көп томдығы ұсынылды. Қасым Жомарт Тоқаев Ұлы дала алтыны археологиялық көрмесін аралап көргеннен кейін абайтанушы ғалымдармен кездесті. Биылдан бастап 10 тамыз Абай күні деп бекітіліп, мерекелер қатарына қосылды. Ақынның еңбектері 10 тілге аударылып, әлемнің беделді кітапханаларына жіберілді. Шетелдегі елшіліктеріміздің жанынан Абай орталықтары ашылды. Бірақ бұл тек алғашқы қадам ғана, келешекте мүмкіндікке қарай Абай институттарын ашамыз деп ойлаймын. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде Абай академиясы құрылды. Бұл университет ректоры, Абай тақырыбына арналған бірнеше мағыналы кітаптың авторы Ерлан Сыдықовтың арқасы. Бұдан былай академия ақын шығармашылығын жүйелі зерттеумен айналысады. Абай телеарнасы өз жұмысын бастады. Жоғары оқу орындарында Абай тану курсын оқыту қолға алынды. Қазақ қоғамында өзіндік орны бар Семей қаласы тарихи орталық ретінде белгіленді. Осындай игі шаралар ұлы ойшылдың баға жетпес мұрасын жас ұрпақтың санасына сіңіру үшін жасалды. Бүкіл түркі әлемінде Абай философиясын дәріптеу ісінде айтарлықтай табысқа қол жеткіздік. Қазақстанда өнеркәсіп саласының мамандарын даярлау жұмыстары дұрыс жолға қойылмаған. Бұл туралы Сенат депутаты Еділ Мамытбеков премьер-министрге жолдаған сауалында айтты. Оның сөзінше елімізде 100-ден астам жоғары оқу орындарының ішінде тек 3 университет қана Times Higher Education рейтингіне кіреді. Яғни барлық диплом алған жас мамандардың шамамен 3% кәсіби деңгейі бойынша дамыған елдердің мамандарымен бәсекелесе алады. Толығырақ елордалық әріптесім Асылбек Тойбектің бейнематериалында. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында да жаңа өнеркәсіп саясатын әзірлеу міндетін қойды. Оның ішінде кадрлар даярлау мәселесі өзекті. Бұл ретте сенатор Еділ Мамытбеков өнеркәсіп саласында қолдарында күректей дипломдары бар қазақстандық мамандардың біліктілігінің төмендігін сынғалды. Кадрларды даярлау өнеркәсіптік саясаттың маңызды бағыты болып табылады. Бізде барлық диплом алған жас мамандардың шамамен 3% ғана кәсіби деңгейі бойынша дамыған елдердегі әріптестерінің біліктілігіне сай. Бұл дегеніміз мамандарымыз орындайтын барлық жұмыстар мен қызметтердің тек 3% ғана импорттық шешімдермен бәсекелесе алады. Әсіресе жер қойнауын пайдаланушыларда кадрларды даярлау бойынша міндеттемелер бар. Үкімет бұл мәселені Қазақстан Республикасы президентінің жеке тапсырмасынсыз шешуді жоспарлап отыр ма? Сенатордың сөзімен жұмыс беруші Дмитрий Ганьбада келісіп отыр. Қазақстандық түлектер теориялық тұрғыдан білім алғанмен тәжірибеде осал келеді дейді ол. Сол себепті қайта үйретіп тіпті шетел мамандарымен тәжірибе алмастыруға тура келетінін айтады. Нам приходилось больше уделять времени. Мамандарды жұмысқа алғанда бас кезінде уақытымыз қайта үйретуге кетеді. Тіпті жас маманды Ресейге жібереміз. Үйрету үшін өзге елден мамандар шақырамыз. Қазақстанда заманауи барлық қажетті құралдармен жабдықталған оқу орындары жоқтың қасы. Болашақта бұл мәселе шешілет деген сенімдеміз. Ал білім және ғылым министрлігі техникалық кәсіби мамандықтар бойынша мамандарды даярлау бағдарламасы тәжірибеге көп бағытталған деп отыр. Тіпті білім беруде жұмыс берушілерде атсалысатын көрінеді. Сондықтан өнеркәсіптік техникалық сала мамандары еңбек нарығына сай оқытылып жатқанын айтады. Я убеждена в том, что дуалды білім беру бойынша ұлттық кәсіпкерлік палатасының жүргізген зерттеу статистикасына сәйкес 90% жұмыс берушілер біздің даярлайтын мамандардың білім сапасына көңілдері толатынын көрсеткен. Менің ойымша біздің білім беру бағдарламамызбен заманауи құрал-жабдықтар деңгейімен халықаралық деңгейдегі бағдарламалармен әлемдік деңгейге сай келетінімізге сенімдімін. Естеріңізге сала кетейік, жақында елімізде 145 колледж 330 мамандық бойынша лицензиясынан айырылған болатын. Арасында еңбек нарығында сұранысқа емес мамандықтар да болған. Тіпті кейбір колледждерге белгілі бір мамандықтар бойынша студенттер оқуға мүлдем түспеген. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Әлтөре Хамиев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.
Кыргыз президенті Сооронбай Жээнбеков отставкага кетті. Бұл туралы көрші елдің башысы ресми сайтында мәлімдеген. Ол халыққа үндеу жасап, мұндай шешімге келуінің себебін жазған. Сооронбай Жээнбеков елдегі қоғамдық саяси жағдай әлі де ушығып тұрғанын, және халық оның биліктен кетуін талап етуі әлі басылмай жатқанын айтқан. Ол, мен үшін елдегі бейбітшілік, елдің тұтастығы мен қоғамдық тыныштық бәрінен жоғары. Мен ел тарихында өз азаматтарына оқ жаудырған, қан төккен президент ретінде қалғым келмейді деп атап өтеді. Сондай-ақ Сооронбай Жээнбеков Жапаров пен басқа да саясаткерлерді өз жақтастарын ел астанасында бүлік жасамауға шақырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус салдарынан өлім-жітім санының күрт артып кетуі қатері туралы ескерту жасады. Халықаралық ұйымның бас ғылыми қызметкері Сумия Сваминатанның айтуынша, бүгінде әлем бойынша коронавирустық инфекцияны жұқтырғандар көбейіп келеді. Ал өлім-жітім жағдайымен ауруды жұқтырғандар санында әрдайым 2 апта айырмашылық болатынын еске салды. Пандемия басталғалы әлемде коронавирус жұқтырғандар 39 миллионға жуықтады. 1 миллионнан астам науқас індеттен көз жұмды. Ал 29 миллионға жуық адам қауіпті дерттен сауығып шыққан. Бұл Worldometer порталының мәліметі. Ал Германияда эпидемия басынан коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың ең жоғарғы өсімі байқалды. Роберт Кох атындағы институттың дерегі бойынша елде ауру жұқтырған науқастардың тәуліктік өсімі 6638 адамға жеткен. Бұған дейін жоғарғы көрсеткіш 28 наурызда тіркеліпті. Ол кезде 6294 адам дертке шалдыққан. Германияда эпидемия басталғалы 341223 адам қауіпті індеттің ілмегіне ілінген, 284 мыңнан астам науқас аурудан айыққан. Бұл ретте елде коронавирустың таралуына жол бермеу мақсатында қосымша шаралар қолға алынды. Ал Португалия жаңа типтегі вирусты жұқтырғандардың өсіміне байланысты төтенше жағдай режимін енгізді. Қаулыға сәйкес қоғамдық орындарда бетперде тағуға жеттілігі, жұмысқа не оқуға барғанда пайдалануға аса ыңғайлы ара қашықтықты бақылау қосымшасын пайдалану керектігі жазылған. 15 күнге енгізілетін төтенше жағдай режимінің қаулысын әлі парламент мақұлдауы керек. Елдің премьері Антонио Кошта Лиссабонда өткен министрлер кабинетінің отырысында бұл режим халықтың қозғалысына, қоғамдық өмірге араласуына шектеу қоюға мүмкіндік береді деген. Португалияда бір тәулікте инфекция жұқтырғандар саны 2072-ге жеткен. Бұл пандемия басталғалы бері тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Солтүстік Қазақстан облысында карантин шаралары күшейтілді. Өңірде коронавирус инфекциясының таралмауын алдын алу мақсатында бір қатар шектеу шаралары енгізілді. Бұл жөнінде Солтүстік Қазақстан облысы тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасымен қауіпсіздігін бақылау департаменті өкілдерінің қатысуымен өткен брифингте мәлім болды. Толығырақ тілші бейне материалында. Солтүстік Қазақстан облысы соңғы тәуліктегі мәліметке сай Нұр-Сұлтан қаласынан кейін вирус жұқтырғандар саны бойынша екінші орында. Бүгінгі күні облыста 14 адам коронавирус індетіне шалдыққан. Қазір облыс бойынша 4257 коронавирустық инфекцияның жағдай тіркеліп отыр. Оның ішінде 182 жағдай бұл, яғни сырттан әкелінген жағдайлар. Симптомдық түрде 2677 науқас тіркелсе, 1580 науқас симптомсыз вирус тасымалдаушы түрінде тіркеліп отыр. Өлім жітім бойынша 24 жағдай тіркелді. Коронавирустық пневмонияға келетін болсақ, облыс бойынша 560 пневмония тіркелген. Облыста 16 қазаннан бастап карантин күшейтіледі. Ойын-сауық орталықтары, сауда орталықтары мен азық-түлік дүкендерінің жұмыс уақыттары сағат 7-ден 22:00-ге дейін қысқарады. Ал қоғамдық тамақтану орындары демалыс күндері істемейді. Тек сыртқа шығарып, үйге жеткізу арқылы жұмыс жасайды. Демалыс күндері сауна мен бассейндерде жұмысын тоқтатады. Ал балалар үйірмелері мен кабинеттеріне тек алдын ала жазылу арқылы 15 кісіден көп қабылдамай жұмыс жасайды. Бірақ демалыс күндері үйірмелер жұмысы тоқтайды. Өйткені өңірде оқу жылы басталғаннан бері балалар арасында 30 адам коронавирус жұқтырған. Штатта 30 адамнан артық адам жұмыс жасаса, соның 50% қашықта жұмыс жасау керек. Облыс тұрғындарына айтарым, көршілер, туыстар, әріптестерге қонаққа бару тоқтату керек. Тұрғылықты орын бойынша отбасылық мерекелер өткізуге тыйым салынады. 3 адамнан артық адам жиналмауы тиіс. Тек отбасы мүшелері маска тағып, арақашықтықты сақтауы қажет. Жерлеу рәсімі кезінде 30 адамнан артық жиналмау керек. Соңғы тәулікте Қазақстан бойынша 110 адам коронавирус инфекциясын жұқтырғаны анықталды. Оның ішінде Нұр-Сұлтан қаласында 18, Солтүстік Қазақстан облысында 14 адам вирус жұқтырған.
Салима Базарбекова, Қуаныш Әлтенов, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысы. Пандемия басталғалы елімізде 109094 адам қауіпті дертке шалдығып, 1780 отандасымыз індеттің құрбаны болды. Ал коронавирустан жазылып шыққандар саны 104525 адам. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында 28000-ға жуық адам дерттен құлантаза айыққан. Шымкентте бұл көрсеткіш 5129. Десе де босаңсуға әлі ерте. Соңғы тәулікте елімізде 159 адам өкпе қабынуын жұқтырып, бір адам індеттен көз жұмды. Үкімет басшысы Асқар Мамин жұмыс сапармен Алматыға келіп, Hyundai автокөліктерді құрастыру зауытының ашылу рәсіміне қатысты. Телекөпір форматында өткен жиынға Корея Республикасы мен еліміздің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлері, зауыт басшылары қатысты. Кездесуде зауыттың заманауи технологиялар мен экологиялық талаптарды сақтай отырып салынғаны айтылды. Сондай-ақ премьер-министр әлемдік ірі корпорацияның Алматыда кеңейе түсуі, көлік өнеркәсібінің даму деңгейін әрі Корея Республикасы мен арада ынтымақтастықтың терең үлгісі екенін атап өтті. Қазіргі таңда автомобиль жасау қарқыны дамып, Қазақстан экономикасының дамуының драйверіне айналды. 9 айдың нәтижесі бойынша 50%-дан астам өсім тіркеліп отыр. Жалпы автомобиль жасаудың дамуы көптеген аралас салалардың өсуіне зор мүмкіндік жасайды. Сонымен қатар бұл сала тұрақты сапалы жұмыс орындары құрды. Осы ретте үкімет тарапынан отандық машина жасауды дамытуға, әсіресе автомобиль жасау секторына зор көңіл бөлінуде. Кәсіпорын бірінші кезеңде жылына 30000 бірлік, ал екінші кезеңде 45000 дана көлік шығаруға қауқарлы. Алда тағы автокөлік бөліктерін шығаратын зауыт ашу көзделген. Сөйтіп елде көлікпен қамту 51%-ға артып, оларды экспорттауға да мүмкіндік туады. Бұл зауытта қазіргі кезде 350-ге дейін маман жұмыс істейді. Және де 700-ге дейін жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Осы зауыттан шығарылған автомобильдер тек қана Қазақстанда сатылмай, одан басқа ТМД елдеріне экспортқа жіберілетін болады. Сондай-ақ, Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде премьер-министрге елдегі экологиялық туризмді дамыту жобалары таныстырылды. Одан кейін Асқар Мамин үлкен Алматы айналма жолының және қаланың көлікпен тұрғын үй нысандарының құрылысын көрді. Халық аренадағы инфекциялық стационарға, ерекше балалар мен жасөспірімдерге арналған мейірім оңалту орталығына Шоқан Уәлиханов атындағы мектепке барды. Енді көрші елдерге жол тартқалы жатқан азаматтар үшін маңызды ақпарат. Қазақ-қырғыз шекарасынан өту тәртібі өзгереді. 20 қазаннан бастап екі елдің кәмелетке толмаған азаматтары шекарадан тек төлқұжат арқылы өте алады. Бұл туралы Қырғыз елінің мемлекеттік шекара қызметі хабарлады. Осылайша Қырғызстан мен Қазақстанның кәмелетке толмаған азаматтарының туу туралы куәлігі енді екі ел арасындағы әуе қатынасын қоса алғанда мемлекеттік шекараны кесіп өтуге құқық беретін құжат ретінде есептелмейді. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева Алматыда қоғамдық кеңес мүшелерімен кездесті. Отырыста ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың соңғы жолдауы төңірегінде әңгіме өрбіді. Одан өзге жиынға қатысушылар қоғамдық бақылауды заңнамалық бекіту мәселелері аясында пікір алмасты. Министр болашақ заң жобасы қоғамдық бақылау жүйесінің құқықтық негізін құру мақсатын көздейтінін ерекше атап өтті. Қоғам бақылау қазір парламент жаңа заң қарастыруда. Бұл да үлкен бүгін қоғамның тікелей мынау президенттің жолдауына байланысты қоғамның мынау мемлекеттің мынау қабылдаған шешімдеріне өздерінің қатысуы, қоғам қатысады. Сондықтан бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Елімізде жыл сайын Қазан айының 2-ші жексенбісінде мүмкіндігі шектеулі жандардың мерекесі аталып өтеді. Бүгін Алматыда осыған орай Әуезов ауданы әкімдігі 25 кембағалды тауға апарды. Олар таза ауада шахмат турниріне қатысып, көптен көрмеген достарын көріп арқа жарқа болды. Қайырымдылық шарасы аясында олар табиғат аясында серуендеп, түскі астан дәм татты. У нас еще есть шахматный клуб. Пандемия кезінде шахматтан турнирді өткізе алмай қалған едік. Бүгін сәті түсіп, таза ауада ойынға кірістік. Бәріміз бір ауыздан табиғат әсем тауға келуді шештік. Бұл жолы келгендердің басым бөлігі таяқпен жүретіндіктен өздері келе алады. Қайта тауға келіп, шабыт алып денемізді шынықтырып жүрміз.
Алматыда скандинавиялық жаяу жүрумен шұғылданатын зейнеткерлер саны күн санап артып келеді. Ал бүгін салауатты өмір салтын ұстанатын қарттар өзара марафон өткізді. Естеріңізге сала кетсек, 1 қазаннан бастап ел аумағында қарияларға қамқорлық жасау айлығы басталды. Игі бастама аясында екі ауданның белсенді ұзақ өмір орталықтары бірге отырып, ауқымды марафонды қолға алды. Наурызбай ауданындағы саябақтардың бірінде өткен спорттық шараға әріптесім Сымбат Ноғайда қатысып келді. Ұзақ өмір сүрудің сыры салауатты өмір салтын ұстану. Мұны белсенді ұзақ өмір орталығының қарттары дәлелдеп келеді. Орталықта зейнеткерлер ай күні йога, сондай-ақ классикалық және заманауи би түрлермен айналысады. Одан өзге келушілер үшін сурет салу, қол өнер және компьютерлік сауаттылық сабақтары да қарастырылған. Десе де зейнеткерлер арасында скандинавиялық жүріс спортына үлкен қызығушылық танытатындар көп. Скандинавиялық жүріс Еуропада кең таралған спорт түрі. Бұл серияның басты ерекшелігі мынадай арнайы таяқшаларды пайдалану. Мұндай жаттығумен айналысқан кезде бұл шығайттердің 90% жұмыс істейді. Марафонға Наурызбай және Әуезов аудандарынан 20-дан астам зейнеткер қатысты. Спорт құмар қариялар 2 шақырымды бағындыруы керек. Спорт маманының айтуынша, скандинавиялық серуенде қарттарда жиі кездесетін жүрек және тамыр ауруларының алдын алуға үлкен септігін тигізеді. Это позволяет эффективно тренировать. Бұл спорт түрі бұлшықеттердің 90% шынықтыруға мүмкіндік береді. Буындарға түсетін күшті азайтады. Миға да жақсы әсер етеді. Жарақат алу қаупі де аз. Егде жастағы адамдар үшін таптырма спорт түрі дер едім. 8 немерені өсіріп отырған Асылжан әжейдің бұл орталыққа келіп жүргеніне 1 жылдан асқан. Әу баста 80 жастағы зейнеткер омыртқа ауруына жиі шағымданатын. Қазір бірнеше шақырымды еш қиындықсыз еңсере аламын дейді. Енді сол қараша айынан бері келіп жүрмін, өте жақсы, денің бұлай өзіңге ширақ ұстайсың, бар ауруларды бұлай айтқанда ұмытып та кетесің. Бүгінде Наурызбай ауданындағы белсенді ұзақ өмір орталығына 2500 астам зейнеткер тіркелген. Ал Әуезов ауданындағы мекемеге 3000-дай қария барады екен. Айта кету керек, кез келген алматылық зейнеткер орталыққа тіркеліп 20-дан астам қызмет түрін тегін ала алады. Сымбат Ноғай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм, алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы. Онымен әріптесім Диас Махамбетов таныстырады.